Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бұл видео Түркістан облысының департаментіне жолданады. Мына Сауран ауданының полиция жол патрульдік қызметкеріне екі бірдей хаттамасын хаттама толтыруын сұраймын. Екінші учаскелік полицияға да хаттамасын толтыруын сұраймын. Тоқтаңыз. Қауіпсіздік белдік тақпайсыз ба? Инспектор. Ассалаумағалейкум. Қауіпсіздік белдік тақпайсыз ба? Қауіпсіздік белдік? Иә. Тағылып тұр. Кәні? Тоқтадым. Тоқтадыңыз? Тоқтадыңыз, шештіңіз ғой, иә? Авариялық жарықшам жақпайсыз ба артқа жүргенде? Артқа жүргенде авариялық жарықшам. Сен маған келмесе түсірдіңіз ба, жүре беріңіз. Қазір 102 шақырамыз. 102-ге шейін шақырма, мен қызметімді атқарып жатырмын да, кейін өзі мені керек шақырады. Мен керек Ыңғайлы орынға қойыңыз. Ыңғайлы орын маған айта алмайсыз. Ыңғайлы орынға қойыңыз. Ыңғайлы орынға қойыңыз. Міне енді тағып отыр. 0896. Бүгін 31 қазан 2022 жыл. Сауран аудандық патрульдік полиция инспекторы құқық бұзушылық. Аварийка жаққан жоқ. Аварийка 0895 Сауран аудандық учаскелік полициясынікі болу керек. Бүгін 31 қазан 2022 жыл. Аварийка жоқ. Бүгін 30 қараша.